арма құрметті көрермен эфирде сарасөз бағдарламасы студиямыздың бүгінгі қонағы қазақстанның еңбек сіңірген артисі темірбек жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры режиссер актер ұстаз мұрат ахманов қош келдіңіз біздің студиямызға өнер саласына келгеніңізге елу жыл біреулер тіпті елу жылда алтын той жасайды міне қандай ғанибет ғажап деп айтқым келеді сіз алғаш қадамыңызды ә, биші ретінде бастадыңыз шара жиенқұлова апамыз әркімді таңдап ала бермейтін дегенмен сол кісінің қолына қалай келдіңіз қалай таңдап алды сізді ә, бұл енді ә, сол кездерде ә, үлкен бір үрдіс болды ә, сосын бұл мен атап айтар едім Шарапайдың ұлтжандылығы мына хореография училищесінде негізінен алматыда болғаннан кейін көбінесе басқа ұлттар оқыды оның үстіне тағы балет мектебі ғана болды халық биі болған жоқ 65 бесінші жылы Шарапай келген кезінде халық би бөлімін ашып 5 жылдық соған адамдар ала бастады балаларды бірақ соның барлығын бүткіл қазақстанның түкпір түкпірін аралап жүріп солардан қазақ балаларын жинады қазақ өнерін қазақ балалары дамыту керек қазақ балалары өсіру керек деген ғанда, алдына үлкен. үлкен мақсат қойған кітабында жазған осы үлкен мақсатын жетпіс бірінші жылы апай біздің ауылға келді ұзынбұлақ ә, кеңшарында келді ә, фильмін көрсетіп сол фильмде апай өз балым рөлін ойнайды біз бүткіл ауыл болып аман амангелді фильмін көріп содан кейін сахнаға барп ойнайды ғой амангелді yeah, сонда тірі ә, актриса алдымызға шыға келгенде артынан шарапайдың өзі сахнаға шығып жаңағы фильм туралы айтып содан кейін барып мына би мектебіне көшіп осындай балалар ә, қабілеті бар балалар таңдап жүрміз бүткіл қазақтан mm. бұл қазаққа би деген өнер жат жатсынбаңдар балаларыңды ұлдарыңды қыздарыңды алып келіңіздер ертесіне ә, ауылдың жаңағы қонақ үйінде конкурс жариялап бәрін таңдап алам, екемі келеді деген балалардың бәрін аламын ешбірін бетінен қақпаймын деп сөйтіп айтты сосын менің атам өзі ұстаз болған кісі мектеп ашқан ә, зиялы адам ғой сол кісі мен қарындасым мен інімді алып кетті мен сол күні әлгі тауға отынға шығатынбыз содан қалып қойдым да сосын барып көрейінші деп қонақ үйдің жанына барсам қара құрым халық бір кезде бәрі таниды ғой сенің атаңның кезегі келді кел кел кір, кір, Қай, кір, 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 кір деп мені де кіргізіп кіргіз. жіберді сөйтіп едім атам тұр екен ай балам дұрыс келдің ана екеуінің ға, жасы келмей қалды м hmm. жаңағы Қа, інім мен қарындасым жасы келмей қалды сен кір алтыншы сынып бітіргендерді де алады екен кіргіз деп кіргізіп жіберді жоқ мен бармаймын инженер боламын деп жүрмін ғой өзім <laughs> кіріп кеттім содан шарапай сол жерде жаңағы тұтас шешіндіріп аяқ қолымызды қарап иә yeah. жаңа секіртіп жаңағы бүткіл ыыы ә, икемімізді тексеріп ол кезде икем мықты ғой. Yeah. Yeah. ауылда бүкіл yeah. жұмысты істейсіздер yeah. күш те yeah. да yeah. yeah. Таудан тасқа еіп жүгеніер аң Секіргенде ой жақсы мынау ә, ер азаматтарға биде бұл ә, секіру күші өте қажет сосын жаңа ритмді тексерді сосын деген мына выворотность шпагат дейді mm -hmm. мына қол қақтырып жаңағы слух тексерді содан кейін бар, жаңағы выборотность дейді подъем дейді солардың барлығын тексеріп бес ә, деген баға қойып мына өтті деп содан атам айтты үйге жүгір қой сойдыр түскі асқа шарапаңды ертіп барам. Барыш, сүйінші сұра деп содан үйге жүгіріп барып сөйтіп өтіп кеттік негізі бұл тағдыр мен қалып қойып сол кім жетелеп не жетелеп барғанын білмеймін мен сол кісімен ә, сіз алғаш сабақ өткеніңіз есіңізде ме жалпы бүгісінің бойындағы бір ерекше қасиет қандай еді мына ә, апай өз кітабында да жазып кетті енді бізге ішкі сырын айта бермейді ғой кітабында мен алып келген балаларымның осы өнер биігіне жетуіне мен барымды салдым мен бар жан дүниемді салдым солардың бірі жарамай кетіп қалып немесе шыдай алмай кетіп қалып жатса жан жүйем ауырып кәдімгі қиналып сөйтетінмін дейді бұл кісі жаңағы ешбір айғайламайды бұл кісі өзі қазақ биінің негізін қалаушы болғаннан кейін әрбір жасаған қимылның неден туған мысалға киіз басу деген қимылы бар жаңағы мынаны бұрқақ дейді фонтан осыны өте жақсы көреді қолын бүтіп ы сондай нелерін барлығын тарихын түсіндіріп барып көрсетіп барып бұл біздің менталитетіміз болмысымыздан деп ана сосын оны ұмытпайды балалар ешқашан ұмытпайды өйткені мәнін жайын бәрін түсіндіріп айтады әлгі үстірт барып мынаны жаса мынаны жаса емес сіздің ата анаңыз қарсы болған жоқ па осы биге енді ерсе Зиял адам ешкім қарсы болған жоқ бәрі атам айтса заң мені сол тамыз айында қуана қуана алматыға келіп орналастырды содан бірінші кезекте келгенде мен әлгі елубай ағамыз сияқты амангелдінің рөлінде ойнайды екен, біз киноға түседі екенбіз деп соған қызығып келдім мен yeah, yeah. ол балеттен хабарымыз жоқ қой yeah. ал енді осы бишілік өнерді өзіңіз тәмамдағаннан кейін сіз басқа бағытқа кеттіңіз актерлік шеберлікті үйренем деп одан ары қарай режиссураға бас тарттыңыз қалай мен, болды биден бірден кетіп қалған жоқ сондағы мемлекеттік ән ансамблінде екі жыл жұмыс істедім қазақстанның түкпір түкпірін араладық содан кейін екі жыл мына әскер қатарында болғанда да онда да жаңа әскери ансамбльде екі жыл содан армиядан ә, келгеннен кейін ауырыңқырап қалып қойдым да гастрольден мына байзаковадағы жатақханада тұратынбыз mm -hmm. сонда мынау қазіргі әнші ыыы ә, құдайберген бекіш бар ғой иә yeah. сол келіп ыыы ә, бөлмеде екеуміз танысып сөйлесіп әңгімелесіп отыр бір кезде айтты сен актерлыққа барсайшы мына бар деп өзің бишісің өнердің қабарың бар қазір экзамен тапсырылып жатыр мен сені дайындап жіберейін деп жаңа қара сөзім беріп сықағым беріп өлеңім беріп мынаны жаттап ал дайындап сөйтіп жіберді содан асқар тоқпанов ағамыздың курсына келіп тапсырдым актерлікті тамамдағаннан кейін режиссураға қалай қызығушылық пайда болды театрда істедіңіз ба бітіргеннен кейін бітіргеннен кейін бірден талдықорған театрында жұмыс істедім тоғыз жыл сол жерде актер болып жұмыс істеп сосын жаңағы оралдан театр ашамыз деп иә сонда бардық негізін қалағандардың қалағандар. бірісіздер тәуелсіздігімізді алып соны орыстан кеткен облыс орталықтарында барлығында ә, театрлар ашылып жатты шындығын айту керек тәуелсіздік алғаннан кейін қазақстанда 16 алты ма он ма жаңа театр салынып ашылды көп облыстарымызда театр ашылды соның бірі алғашқылардың бірі осы орал театры сонда барғанымызда бір жылдан кейін жаңағы бізді басқарып барған ыыы жамбылбек есенбеков елкен марқұм Ек, шинов екеуі кетіп қалды режиссерсіз қалдық ыыы анау орыс театрына күлкіге айнала бастадық бұлар ашылмай жабу, жатып жабылатын жағдайға келді содан ү, Үм. Біз, намыстанып намыстанып өзім қойдым Ө, тағыда тағы да үлкен ағайларымыз бар олар қойылым қойды актерлар жабылып бірден екіден қойылым қоя бастадық өздеріңіз қоя бастады өзіміз қоя бастап да? жаңа ертегіміз бар комедиямыз бар мына басқа театрдан көрген дүниелеріміз бар соларды қоя бастадық біртіндеп қайтасынан тірілтіп алдық а ә, ә, кімнен оқыдыңыз режиссераны ә, режиссераны менде ыыы ә, мамам ағадан өзім ғым. жеке барып сабақ алып жүрдім сәулебек асылхановтан иә иә көп режиссерлар жалпы пьесаны білет, мазмұнын білет, тақырыпты та ашат, ал актермен жұмыстеу мәселесі ақсап жатады болмаса жаңағындай әдемі декорация мен, музыка, мен, музыкамен жарықпен алып шығат, ал міне мынау мына жақ ақсап жатады көрерменге ол ана жақтан келіп актер арқылы байын айналып кеп жүрегіне әсер ету мәселесі сол жердегі сол үлкен бір керемет химиялық құбылыстарды сіз жақсы түсінесіз басыңыздан өттіңіз ғой солай емес пе mm -hmm, солай өте дұрыс байқап отырсыз жұмыс істеп мизансцена қимыл әрекет деген сияқты өте дұрыс айтып отырсыз мына ә, актердің жан дүниесін түсінбей оның ә, жаңағы іс әрекетін де дұрыс аша алмайсыз өйткені ә, әрбір образдың негізгі мақсаты болады алдына қойған мақсаты болады соған жетелеу керек ыыы ә, уақиға желісі болады ұсынылған жағдай дейді сосын сол жердің атмосферасы барлығын беру керек актерға сондықтан ә, оның образын шығуға мүмкіндік жасау керек сахнада ойлы актер болу керек әрбір ісінде әрбір қадамында ой жату керек не үшін мен қазір шай ішсем не үшін алдым не үшін іштім Осы, әрбір, әрбір, әрбір әрекетіміз ақталып тұру керек пьесаны таңдаған кезде сізді ең алдымен не қызықтырады сіз ыыы ә, басты ойнайтын герой героиня дейміз ғой иә басты кейіпкер енді үмі. бұрын хадиша апай шәкен аймановтардың кезінде тіпті фарида шарипова апайларымыздың кезінде герой героиняға арнап пьесаны алатын иә яғни басты кейіпкерге сіз сөйтіп аласыз ба жоқ әлде сізді тақырып қызықтыра ма тақырып ә, бұл ө автор арқылы келген идеяны режиссерлық негізгі мақсат болу керек соған бағдарлау керек махамбетті қойсам не үшін қоямын қазір махамбет ә, немен күресті кіммен күресті не үшін күресті соның бәрін ашатын неге бағытқа мен бұруым керек соған бүткіл қойылымды соған бағыттап алып келуім керек бұл кезде мен исатайды ашамын ба жоқ жәңгірді ба махамбетті ашамын ба осыны алдыма мақсат қоюым керек ал бүгінгі біздің өміріміздегі тұрмыстық әлеуметтік жағдайды театр қаншалықты жиі көрсетіп жатыр баққожа мұқайдың тойы көп бұнда бүгінгі күн бүгінгі күн болғанда ыыы ә, баққожа мұқай ағаныңып бүгінде... Бүгінде? бүгінгі күнге дейін айғайлап тұр өйткені ә, бұндағы басты кейіпкер заңғар ә, қиналған үйі жоқ сондай бір қиын жағдайға ұшыраған адамдарды үйіне жинай береді соңында сол бір жағдайлар әртүрлі болады да әрқайсысы өз орнын тауып кетеді да бұл әйелі екеуі далада қалғандай болады бұның түпкі астары ар жағында қазақ жатыр баққожа мұқайдың драматург ретіндегі астарлы әрекетпен бір семьяның отбасы арқылы берген үлкен дүниесі кеше көрермендерге ой салып отырды бүгінгі күні әншілер интернет желісі арқылы тез арада танымал болады Үғым. тез арада халық оны біле қояды деген сияқты ал сіздер инемен құдық қазғандай ақырын бәсеңдеп деп де келе жатасыздар Үғым, осы орайда ө, сіздің пікіріңізді білгім келеді қалай реттеуге болады не істеу керек осы үрдіс енді бар ғой сіздердің өнерлеріңіз жасап жатқан дүниелеріңіз одан әлде қайда терең болмаса мазмұнды болмаса кем емес қой енді әншілік жеке өнер суретші жеке өнер жазушы жеке өнер ал біздікі ә, ұжымдық өнер сондықтан бұл қиындығы да сол жағынан болады бұның мықтылығы да сол ұжымдылығында болып тұр осы жағымен театр ерекше сондықтан біз театрға бүткіл әлемдегі бар өнердің синтезін сала беруімізге болады бұның ұ, театр өнерінің ө, ауқымының кеңдігі қазіргі жастардың жаңағы драма деп қойып жатыр әнмен араластырып қойып жатыр бұл заман саундтрек деп саунд саундтрек деп сол заманның сұранысына байланысты әнге келеді ән тыңдайды жұлдыздар дамыпватыр сол әнмен ән арқылы ән драматургияның негізін ашу соның мақсатын ашу немесе кейіпкердің жан дүниесін ашуға сол бағытта жұмыс істел жатыр ол жаңалықтарға жоқ жаман ол болмайды деп айтуға болмайды заман өзгереді техника қалай өзгеріпватса әрине қойылымдар да солай өзгеру керек әрине ол заманауи yeah. тіл ғой заманауи өзіңіз ыыы пьесаны қойған кезде арнайы бір ііы ә, герой героиня басты кейіпкер керемет ойнап бергеннен кейін өзіңіз бір сүйіп ерекше қабылдайтын актерларыңыз бар ма спектакльден спектакльге ауысып жүретін енді ол да мүмкін ғой енді себебі сіз оның қабілетін білесіз сондай мықты актерлар бар шығар бар бар мына мен өзім актер болып жүрген кезде бәйтен омаров талды талдықорған театрында болдым мен жаңадан актер болып бардым сол кезде жаңа ең бірінші рөліме 85 бестегі шалды берді өзіңіз жапжассыз содан әлгі ыыы соны кейіпкерімнің барлық дүниесін жинап шалдың ыыы болмысын салып шыққаннан кейін бәйтен барлығына үлгі ретінде айтты актерлар міне мұрат 85 жасына заявка беріп қойды дейді <laughs> <үріл бейді. gülüyor> қандай арымға да жақсы екен бұл өзі yeah. негізі содан кейін ә, шоқанды берді бауыржан момышұлын берді ыыы ә, юософ сталиннің рөлін берді әзірбайжан маиш мамбетовтың жаңағы асауға тұсауында петруче секілді кебек секілді үлкен үлкен рольдерді ойнадым содан кейін 5 mm -hmm. жылдан кейін бүткіл ә, репертуардың жартысынан көбінде мен басты геройдың болып кеттім басты кейіпкер содан кейін жаңа алдымызда театр ашушы актерлар айтты не мына ақмановтан басқа актер жоқ па деп жаңа yeah. ол кісінің мен шынымен де ә, қалаған актері болдым hmm. бәйтен ағаның уақыт өту үшін де ә, дайын актерлармен кіріскенді жақсы көресің Ау ә, өзіңіздің сондай актерларыңыз бар ма бар менде ыы ә, мына неде орал театрында жұмыс де болды осы талдықорған театрында жұмыс де, де актерларым болды осы ә, театрда да жұмыс дегенде актерларым бар актрисалар бар себебі олар еңбекқор адамдар ыыы ә, мына талдықорған та, театрында алмахан кенжебеков ой білемін керемет барлық ол бірраз біраз қойылымдарды сол кісіге арнап қойдым керемет актер мұса әжібеков деген актер бар сол кісіге арнап қойдым мында қазір шетелге кетіп қалды бейбіт деген актерымыз соған арнап мен қаншама дүниелерді қойдым сағатқа қанша қойдым сағат жібе арнап қойып көтеріп қазір мына лидия каденге апайымызға арнап келіндер көтерілсін ағамыз жазған аудармасы ағанікі ғой соны қойдым сондай дүниелер бар өйткені актер таңдауда ыыы мысалға бәйтен аға ағамыз айтатын театрда алпыс адам бар пьесаны жаңа бөлер кезде актер таппай ғылым деп мм mm өйткені -hmm. қайтасына қайтасынан сараптап шығу керек жаңа соны алып шығады кім деген адамдарға бөліп бөліп береді да mm -hmm. сонда бір айтқаны бар семей театрында абайды қойдым дейді сонда үш абайға берген дейді үш жігітке актерға біреусі мен ойнағым келет деп жүгіріп жүріп қонаққа шақырып жүріп сұрап алып еді дейді біреуін мен осы осы шықса осыдан шығады ау деп біреуіне бергемі дейді үшіншісі белгілі атақты актер үшеуіне бердім дейді бір мизансцена мен бір қойылым бір сөз бір сөз үш түрлі абай дейді жаңағы өзі уверенный атағы бар актерім. оның абайы сондай бір болмысы мықты бір сондай бір патетикалық патетикалық сондай немен шығарды театр представление сияқты болып қалды ма иә содан ана иә содан анау сұрап жүріп алған абайы қу болып шықты дейді қу абай болып көрініп тұр сағаненді өзі табиғатында болып тұр ғой ал мен таңдап өзім берген актерім нағыз абайдың бір несін тапты дейді менің бағанағы айтайын дегенім әлгі шукшиннің айтқаны Рембрандттай суретші емеспін Чаплиндай актер емеспін бірақ кәсібилік деген дүние ол өте маңызды мына актерлардың сөз саптауына келгенде оларды қалай реттеу керек қалай жөндеу керек қазір бізде көбінесе сөз саптау жоғалып бара жатыр себебі мына ә, кейінгі жас актерлар ондай нені көрмеді деп отырмын асқарағадай ә, асқар ә, ағадай асқар тоқпановтай педагогтар ол кісінің сөз саптауларында немесе тоқтамайды ғой ол энциклопедия. айтысында қатаған мен сүйінбайдың айтысын біресе қырғыз болып біресе Сүйінбай болып құлқыжытып түгел мұны айтысты жатқа біледі өзі память сұмдық соны тұтас алдымызда салып берген кезде біз театр одного актера деген бір актердің өнерін көріп аузымызды ашамыз да отырамыз ғажап сондай мектеп көрдік біз соны ыыы ә, балаларға алып алып келіватырмыз режиссер ретінде ә, драматургтар драматургтармен я болмаса кинорежиссерлар сценаристпен бірге бір тандем болады бір бірін толықтыратын бір бірін іштей қабылдаған емеуіріннен түсінетін сондай ә, сізде драматург бар ма жоқ әлде әртүрлі бар менде жеті бірдей қойылымын қойдым ол кісінің пьесасын қойдым иранғаыв ағамыз жеті бірдей дүниесі махамбетін қойдым алтын адамын қойдым естай қорланын фатимасын сүйімбайын ән мұхитын осы дүниелерін қойдым бірге жұмыс істедік бірге тер төктік ол өзі негізі ыы ә, москвадан ә, режиссерлік курс оқып алған ол кісінің пьеса жазғанда да ол кісінің өтімді пьесасы өйткені ол бүткіл пьесаның құрылымын біледі оны ә, жаңағы қақтығысқа құра біледі әрекетті ойлап отырады мхм кейде, өз ойнап жұрады, кейде актер көр көр өзі ойнап жүреді кейде актерларға көрсетіп шығып сол кезде мен ашуланамын сіз қоя беріңізші деп кетіп қаламын біз көрсетеміз тұра тұрыңыз ал сөзге кеп қалған тұстарыңыз болды ма ол өте бір жаңағы буырқанып тұратын мінезі сондай шапшаң адам ғой иәи Айғайласып айайлып қалыпекеуміз екі жаққа кетіп қап, қайтасан ана жерден жолығып жүрген күндеріміз болды өте жақсы жұмыстар олар өте өте жақсы. жалпы өмірде мынау тіпті қарапайым өмірде де адам бір теке тірес болып қалғаннан кейін содан кейін табысқан сәт тамаша ғой енді сол кезде өнер туындайды ғой иә нағыз келісіп барып сол кезде ал енді сіз режиссер ретінде жаңағы сценографияны да ойлау керек қой енді түсінікті оны суретші ойлайды ал пьесаның шешімін табуда Ә, соның шешімін қалай табуға тырысасыз себебі мәселе тек қана актерді жеткізу ғана емес қой ана сахналық құрылымның барлығын соған іріктеп алып келіп құр декорация емес оны ойнату оның мән мағынасы үлкен ерекшелігі болу керек қой қиындығы сонда қой. мен ы режиссерлықты орал театрында бастағандықтан бұл жас театр болды әлі қалыптаспаған ойыңызға а, келгеніңізді істедіңіз сү, ба суретші де жоқ не жоқ сонда суретші шақырып алып жас жігіт ыыы ә, сәкен деген жігітке mm -hmm. мен ә, өзім сценограф болдым mm -hmm. өзім идеяларын тауып беріп отырмын жел желтоқсан оқиғасының да бас алып келген сол жағынан көп ыыы қойылымдардағы сценографиясы өзімдікі өйткені ол өткіл мен айтайын деген ойымды басынан бастап аяғына дейін жеткізеді mm -hmm кешегі мысалға ол той... орындаушы идея өзіңізде иә yeah. өйткені мен олар сияқты орындай алмаймын идеяны мен қағазға бір суретін салып беремін осындай болсын деп ол ары қарай дамытады кешегі той көп үйдегі пойызды қолдандым пойыз өйткені поезд, ол өмір келдік иә yeah, кеттік кетіп бара жатыр тура сол мағынаны береді одан басқа ештеңенің қажеті жоқ ыыы ә, махамбетте жаңа мен нені қолдандым біздің татем дейміз ғой неміз ә, қасқыр ғой иә yeah. сол қасқырдың бөрі бөрінің соның терісін сылып алып жайып тастаған соның ішінде қазақ картасы көрініп тұрады сол негізгі кульминационный жағдайға келген кезінде жаңағы исатай мен махамбетке қарсы орыс әскерін жіберген кезде төбеден қасқырдың басы түседі дене толық бүйтіп жиналып қасқыр жиналады сондай образ керемет махамбетте берді спектакль жалпы жақсы сияқты алған тақырыбы да дұрыс драматургия да дұрыс бірақ ол негізі ортанғол дүние болып қалады сондай режиссерлар ол спектакльді өлтірмейді өшірмейтті. бірақ жаңағындай аса биік деңгейдегі көркем дүние шедевр болмайды Үху, Үху ал осыған қалай қарайсыз бұнда не істеуге болады сол тәжірибелері де бар бірақ әйтеуір өлтірмейді ол пьесаны репертуарда әйтеуір жүре береді репертуардың жүру мәселесінде ыы ә, бұны біріншіден оның ә, негізін шешетін көрермен көрермен жақсы келіп жатқан спектакль ол өлмеу керек ол тұра беру керек ал осының бәрін есептеп қалыпқа келтіріп жаңағындай өлмеш қалды жүре беретін спектакльдерді тоқтатып репертуардан алып отыратын бұл директор менеджер және көркемдік жетекші ондай спектакльдерді сараптап отыру керек қазір директорлерге жақсы билік беріліп жатыр өйткені оған экономический жағынан қарағанда түсім yeah. түсіретін дүниелерді көрсету керек қаражат алып келу керек сол үшін ол соған ұстаны мықты болу керек сол қалыптастырады басқа тең қалып енді... сіз жақсы біз жақсымен жүре беретін yeah, yeah. болсақ ондайлар өлмейді қазір кейбір театрларда көркемдік кеңесті алып тастап жатыр егер шынымен де директор жаңандай өзіне қажеттісін алып отыратын болса онда көркемдік кеңестің де керек жоқ. Өзіңіздің ең ойнаған рөліңізде ерекше овация алған спектакліңіз қайсысы бір енді басты yeah. рөлдерді ойнадыңыз ғой дегенмен әзербайжан мадимамбетов мәді болған асауға сауда асау петручи петруче рөлі оның себебін айтайын бұл новация болды ә, степпен қойды әзірбайжан мәдивиш мамбетовтың өзі хореография бітірген hmm. мен хорография бітірген иә үндес болып қалдық петручены мен ойнадым Катаринан жана чайкина қазіргі белгілі yeah, yeah, yeah. астанада актрисамыз сол кісі берді степ катарина мен Петручының айтысы степ ритммен mm -hmm. соған қойды сосын эстрадалық әнмен музыкасын жазған ыыы ә, әзағаның өзінің баласы әліби әліби жазды жақсы қойылым болды бұл новация болды сосын петрученің рөліне дайындыққа келген кезде ыы ә, петруче деген кім деп маған сұрақ қойды әзахан мен ол ә, мында келген кезде катаринаны көріп ғашық болады деп бірдеңелер жазып мен, енді өмірбаянын сөйтіп бастап едім тоқта сен петручедан не логика іздемей қой деді иә он не логичен деді орысша тура ой мінез буырқанып тұр болды не істегің келеді саған еркіндік келеді. еркіндік еркіндік берді рахат болды вот режиссердің бір ауыз сөзбен актерға ә, ыыы ашуы бағыт, бағыт бағдар беру сомен сонымен ашу ары қарай кету осы жақсы рөль болды бірақ ұзақ болған жоқ себебі мен оралға кетіп қалдым да ол спектакль жабылып қалды тоқтап қалды сахнаның құдіретіне сенесіз бе сахнаның құдіретін сезінген тұстарыңыз болды ма болды мен махамбетті орал театрда қойып жатқан кезде өзімнің шәкіртім қуаныш амандықов деген актер махамбеттің рөлінде жүрді тура өлеңін оқып жауынгерлерін жаңа көтеретін сәтінде махамбеттің өлеңімен бір құдірет жанында серік бұлғақбаев ыыы ә, жезқазған театрының актері соған ә, сахналық жаңағы сайыстарды қоюға шақырған екеумізде де үн жоқ сахнадағы жаңағы көпшілікпен жаңағы қуаныш көтерілгенде махамбет болды. бір құдірет бір төрт бес минут біз өзіміз жоғалтып алдық сол заманға кіріп кетіп а тура махамбеттің өзін көріп отырғандай болдық әлгі көрініс аяқталған кезде отырып қалдық бәріміз қуаныш дедім саған қонды өзі ақын жігіт анау саған әруақ қонды мынан мынандай құдірет мен өмір сезінген емеспін жоғалтпа жоғалтпа міне жиырма жыл болды сол қуаныш ойнап жүр сол қандай керемет өте ұзақ несі болды екі мың үшінші жылы қойылған қойылым мына жиырма үшінші жыл осы жолы барып жиырма жылдығын атап көрсетеміз деп отырмыз қазақстан ұлттық арнасы телехикая түсірді ғой әлкей марғұлан ағамыз туралы сол рөлді сомдадыңыз осы рөліңіз туралы айтып беріңізші бұл фильмге неге ұсыныс аяғасты болды ыыы айсуна деген қызымыз маған телефон шалып сұрайды осындай осындай рөлге сізге не неқылсақ қайтеді суретіңізді салып жіберіңізші деп сосын бір екі үш салып жібергенмін сізді аға деген хабарын береміз сіз өтіп тұрсыз бір күн екі күннен кейін біз уже қарағандыдағы съемкаға кеттік жол жөнекей сценарийді алып алғам сценарийді оқып бір шықтым интернетті тұтас ақтардым әлекең туралы бүткіл мағлұматтарды жаңа қарап тексеріп не қылып шықтым барғанда съемканы тоқтатып қойып режиссердан сұрадым қандай не бақытты, қандай тағы да режиссердан бағыт бағдарын оның неге әлкей марғұланға осы қай қасиетіне, қасиетіне, қасиетіне басымдық беру қай басымдық беру керек қалай соны деп біраз режиссермен әңгімелесіп басқасын ашып алдым ауылдық жер ә, шалғай жер сонда бір үйде жер, ә, келіп жаттық сонда төрдегі аға сіздің орныңыз деп төрдегі диван орын берді қалған жерінде 15 бес жігіт былай жерде жатты жаңағы ә, бүткіл киноның нелері операторлары бар бар жұысер бар жұмыс тобы актерлары бар бәріміз бір үйде жаңағы дайындалу процесс қиын болды сонда теріс қарап алып жаңағы жағы жағып алып біррөлін жаттап жаңағы ана балалар ол қарай ма олар улап шулап өз қызықтары өздерінде әңгімелерімен тағы бірдеңе анан дайындалуда көзім қып қызыл болып таңертең тұрамын ол да бір ізденістегі әлекеңнің ұйықтамай ғылым іздеп жаңағы археологияны қазып ол кісі шығар сондай неге аллах тағала өзі алып келген шығар деймін де да, сондай қатты шаршап дімкелеп жүргенде өзімді өзім күшіп жеңіп сөйтіп ойнадым тамашаындай керемет тұлғаларды өзіңіз дүниеге алып келіп ө, біздің болашақ ұрпағымыз үшін қосып жатқан үлесіңіз деп білемін аман болыңыз көрермендеріңіз көп болсын әлі де болса береріңіз таусылмасын біздің шақыруымызды қабыл алғаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз рахмет өздеріңізге де көп рахмет айтам. бүгін сара сөзде қонақта болған қазақстанның еңбек сіңірген артисы, темірбек жүргенов атындағы қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры режиссер актер ұстаз мұрат ахманов эфирде келесі жүздескенше қадірлі көрермен